хабарымызды жалғастырамыз. Педофил мен террористердің Қазақстанға кіруіне шектеу салынады. Бүгін мәжілістің пленарлық отырысында депутаттар Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне халықтың көші-қоны саласындағы заңнаманы жетілдіру мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасын қарады. Депутат Снежана Имашеваның айтуынша, бұл заң жобасын депутаттар тобы халықтың көші-қоны туралы заңды және қолданыстағы өзге де заңдарды жетілдіру мақсатында әзірлеген. Заң жобасы көші-қон саласындағы заңнаманың сақталуына мемлекеттік бақылауды жүзеге асыру тәртібін айқындау, кәмелетке толмағандардың жыныстық тиіспеушілігіне қарсы қылмыстар үшін сотталғандардың біздің елге келуін, Қазақстан Республикасының азаматтығын алуын шектеу, экстремистік немесе террористік әрекетке қатысы бар шетелдіктерге елімізге келуіне тыйым салу. Сонымен қатар мәжіліс депутаттары балаларға үй жануарларын серуендетуге тыйым салатын заң жобасында мақұлдады. Заңның негізгі міндеттері жануарларды қатыгездікпен қараудан, азаптау мен қырылудан қорғау, қаңғыбас жануарлардың санын реттеу болып табылады. В ходе работы над законопроектом ко второму чтению. Заң жобасын екінші оқылымға дайындау барысында депутаттар бірқатар түзету енгізді. Олар қай кезде жануарларға қатыгездікпен қарау, жергілікті атқарушы органдардың жануарларға арналған жекеше панажайларды қоса қаржыландыруы, 16 жасқа толмаған адамдарға ерекше жауапкершілікті талап ететін үй жануарларын серуендетуге тыйым салу, қаңғыбас жануарларда бюджет қаражат есебінен, сондай-ақ Қазақстан заңнамасында тыйым салынбаған өзге де көздер есебінен вакциналау. Жақында да ыңғайлан, ең жетпей жатса мұңайма.